Елімізде мамырдың 21-і күні мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні аталып өтілді. Осыған орай өңір жұртшылығы Қазақстанның мәдениет қайраткері Қуандық Қасымовтың рухына тағзым етті. Жерлесіміз өңірдің өнер саласының дамуына зор үлес қосты. Өмірінің соңғы жылдары Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрына жетекшілік етті. Шара барысында бар өмірі мен өнерін мәдениет пен театрға арнаған Қуандық Ишанғалиұлының жетістіктері жайлы айтылып, есімі жазылған мемориалдық тақтаға гүл шоқтары қойылды. Мен 5 жасымнан сахнада ол кісіні көрдім, бұл кісі менің өнердегі әкем десем де артық болмас. Сондықтан әрдайым біздің намысымызды оятып, осы ең алдымен өнерге жақын бол, бірақ та ең алдымен өзі төл өнеріңді қадірле. Ол кісі бұрынғы Соколов ауданы, Бескөл ауданы, соңғы кезде мына Қызылжар ауданы болды. Сол аудандарда басқарған, Жамбыл ауданында талай жыл қызмет еткен, Сергеевка ауданында атақты Ақбидай мына ансамблінің кезінде 80 жылы олимпиадаға барып келген, дүркіретіп сол ұйымдастырушы жетекшісі болған. Содан кейін мына тәуелсіздік алғаннан кейін біздің облыстағы филармония ұжымын басқарған. Ал Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхананың қабырғасында КСРО-ның мәдениет үздігі Петр Уақбаевқа арналған мемориалдық тақта орнатылған. Бұл жерде де гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Петр Наянович жастарды өнерге баулып, Петропавлда көркем сурет шеберханасы, кітапханалар мен көрме залдарын ашуға септескен. Петр Наянович был руководителем департамента культуры. Петр Наянұлы кезінде мәдениет басқармасының бастығы болған. Біз мәдениет саласының дамуына зор үлес қосқан ардагерлерімізді ұмытпай есте сақтауымыз қажет. Петр Уақбаев кезінде Ұлы Отан соғысына қатысқан. Майданда көрсеткен ерліктері үшін бірнеше орден және медальдармен марапатталған. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК.